Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Тілшілер дайындаған жаңалықтармен таныс болыңыздар. Қарағанды қаласы 9 мамыр жеңіс күнін өз деңгейінде атап өтті. Поздравляю вас, днем победы, желаю вам хорошего здоровья. Түркия мемлекетінде болған халықаралық әншілер байқауынан жерлесіміз жүлделі оралды. Еліміз үшін мамыр айының айтулы үш мерекесінің де осалы жоқ. Соның құнды да қастерлісі ұлы жеңіс күні. Қазақстанның түпкір-түкпірінде тойлатқан 9 мамырды Қарағанды шаһарының тұрғындарда дүркіретіп өткізді. Тарих беттерін парақтасақ, сұрапыл соғыс 27 миллион кеңес әскерін, соның ішінде 400 мыңнан аса жерлесімізді сұм ажалға байлап берген. Соғысқа қатысқандардың ішінде 500-де жауынгер кеңес одағының батыр атанса, тылда 700 адам тер төгіп майданға қажетті азық-түлік, киім-кешек, оқ-дәрілерді жеткізіп отырған. Кейбір деректер әлі де болса толықтыруды қажет етеді. Десе де, әрбір 4-ші қазақстандық соғысқа тікелей қатысқан, не тылда еңбек еткен. Сондықтан да әлем халқын аласапыранға салған Ұлы Отан соғысындағы кеңес әскерінің жеңісі қазақ елі үшін де ерекше маңызды болып саналады. Бейбіт өмірдің бастауы іспетті жеңіс күнін Қазақстанның барлық өңірінде тойлатуда. Қарағандылықтар бұл айтулы мерекеде жеңіс алаңына жиналды. Ине шаншы жер болмаған жұрттың арасында Ұлы Отан соғысынан аман оралған жауынгерлеріміз де болды. Уважаемые товарищи карагандинцы, я ветеран войны и второй гвардейской таманской дивизии. Поздравляю вас с днем победы, желаю вам хорошего здоровья. И не забывать нашу прошлую, нашу войну отечественную. Сан миллиондаған боздақты 1418 күн минуттап, сағаттап сарыла күткізген сұрапыл соғыстың аяқталғанына бұйыл 69 жыл. Соғыс құрбандары мен жауынгер ардагерлерімізге деген құрмет еш уақытта бәсең деген емес. Женіске жеткен күнін ел бірін-бірі қуана құттықтап жатты. Бүгін Қазақстан Республикасының барлық адамдарын бүгінгі 9 мамыр мерекесімен құттықтаймын. Мерекеміз құтты болсын, енді соғыс болмасын, елімізде тыныштық болсын, бірлік болсын, бәрі жақсы болсын, елдіңіздің басшымыз аман болсын, бәрі жақсылық болсын, аспанымыз әрқашан ашық болсын. Ал мұны әндер сол кездегі жауынгерлердің жігерін қайрап, рух берген. Жаңа заманның ұрпағына бұл да бір үлкен үлгі патриоттық сезімді оятуға әсер етті. Гүлназия Мерханқызы, Айдын Жахан, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ұлы Отан соғыс ардагерлерін жеңістің 69-шы мейрамымен құттықтау аясында қала тұрғындары мәңгілік алау саябағында жиналды. Сұрапыл соғысты көзбен көріп, ащы дәмін сезініп көрген батырлардың ерлігін еске алу мақсатында ескерткіш тақта алдына гүл шоқтар қойылды. Жыл сайын қатар сиреп бара жатқан ардагерлердің ерен еңбектері ешқашан ұмытылмасы анық. Қарт жауынгерлердің мерекелеріне орай мыңдаған қала тұрғындары жиналды. Жиын басы облыс әкімі Бауыржан Әбішевтің майдангерлерді құттықтау лебізімен бастау алды. Әрбір ардагерге көңіл бөліп қолдау көрсетуі тиіспіз. Және жеңіске жеткен ерлер рухын әрдайым қастерлеуіміз қажет. Себебі сіздердің сол сұрапыл соғыстағы жеңістеріңіз болмаса, бүгінгі жарқын болашаққа қадам басқан тәуелсіз Қазақстанда болмас еді. Сіздердің ерліктеріңіз біздің жүрегімізде мәңгі сақталады. Жеңіс жолы мәңгілік жадымызда. Жеңімпаз ардагерлерімізге мың тағзым. Тәуелсіздігіміз тұғырлы, бейбітшілігіміз ғұмырлы болсын ағайын. Кеңес үкіметі кезінде 18 миллион азамат қолына қару ұстанып жауға аттанса, қазіргі таңда елімізде көз тірі қалған 67 мыңға жуық соғыс ардагері бар. Қандастарымыздың ел мен жер үшін жанын пида еткендігінің нәтижесі тәуелсіз Қазақстанның гүлденуіне жол ашты. Бүгінгі таңда батыр бабаларының ерліктерін үлгі еткен қаншама жас ұрпақ тәрбиелену үстінде. Бұл жеңіс күні әрдайым бұл ең қасиетті мейрам, сондықтан мен бүкіл соғысқа қатысқан, соған бірге болған сіздерді бүгін шын жүректен 9 май жеңіс күнімен құттықтап, денсаулық, бақыт тілеймін.
Женіс күнне арналған салтанат шары майдан келлерінде бір селпіл қалуына септігін тегізді. Ұлотан соғыс ардагерлерінің батылда батырыстерін сап түзеген жастарымыз санасына сыңырер анық. Мақсат Бисенаев, Айдын Жақан, Ернұр Жомарт, бірінші қараған телеарнасы. Ал отан қорғаушылар күнде шахарымызда түрлі шаралар болып жатты. Соның бір айбында ұландар арасында әскери патриоттық фестивалі өткізілді. Жас сарбаздар еліне жеріне деген сүйіспеншілігін ән арқылы жеткізіп, түрлі дипломдарға қол жеткізді. Ал жиналған халық болса сарбаз ботқасынан ауыз тиіп, әскер өмірінің үшін ғана байқап қайтты. 20 жылды қалыптасу кезеңінде ұлттық әскер күштері азаматтардың еңсесін тіктеп, еркіндігін кеңейтіп, аянбай еңбек етуде. Әскер жаңарып, оның күш-қуаты жылдан жылға нығаюда. Бұл күн қайсар мінезді ата-бабаларымыздың дәстүрінің заңды жалғасын тапқан күн. Ал патриоттық әндер олардың жігерін қайрап, рух беретін сол заманның тактикасы. Қатысуда негізгі мақсатым осы жастар арасында қазақстандық патриотизмді, қазақстандық армияның дұрыс екендігін насихаттау. Және де бүгін патриотизм мерекесі, сондықтан да барлық қарағандылықтарды осы іс-шарамен, осы мерекемен шын жүректен құттықтаймыз. Жаһандану дәуірінде ұлттық құндылықтардан алшақтап кеткен жас өрендерді өз отанымызға қосу негізінде өткізіліп отырған фестивальға барлық әскери бөлімнің сарбаздары атсалысты. Олардың шығармашылық әлеуеті де дәл осы тұста белгілі болды. Біріншіден барлық Қарағанды қаласының және Қарағанды облысының барлық жерлестерімізді осы бүгінгі 7 мамыр отан қорғаушыларымен шын жүректен құттықтаймын. Барлықтарыңызға тек қана асық ашпан және бейбітшілік тілеймін. Және осы фестиваль, аталған фестиваль, отан фестиваль жыл сайын болып отырады. Былтыр да қатысқан болатынбыз. Және тек осындай сайыстар, осындай конкурстар, фестивальдер ғана біздің жастарымыздың патриоттық сезімін оятады деген сенімдемін. Отан үшін отқа түс, күймейсің деп бауыржанша сөйлесек, патриот атамыздың ерлігі мен әндері бүгінгі буынға үлгі. Қарағандылықтар 7 мамыр отан қорғаушылар күнінде әсем әнге шомылып, сарбаз ботқасынан дәм татып тарасты. Гүлназия Мирханқызы, Айдын Жақан, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Жүргізушіге киім ұсынған Эмилио ерлер киім салоны. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система профиль Галвин. Профиль Галвин 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Сонымен бірге отан қорғаушылар мерекесіне орай Астанада әскери шеру болып өтті. Қарағандылықтар салтанатты шеруді тікелей эфирден көріп, ел әскерінің қуатты күштілігіне көз жеткізді. 7 мамырда болып өткен Астанадағы әскери шеру Қарағанды көшелеріндегі барлық диодпен жарықтандырылған экрандардан көрсетілді.
Салтанатты сәтті тікелей эфирден көруге көптеген тұрғын жиналды. 2,5 мың жаяу әскер болса, оның 1,5 мыңы Қазақстанның қарулы күштерінің жеке құрамы және 250 бірлік техника 600 адамнан жасақталған десанттар мен экипаж құрамасы қатысты. Қарасаң, көз тоятын сап түзеген сарбаздардың қатары әрі сұсты, әрі қарулы күштің мықтылығын паш ететін көркем суретті көз алдыңа келеді. Ішкі істер мен төтенше жағдайлар министрлігінің 70-тің айналасында әскери және әуеде ұшатын техникасы алаңға шықты. Қазақстан қарулы күштерінің арнайы жабдықтары қорғанысқа қажетті құралдар көпшіліктің көзайымына айналды. Бейбіт өмірдегі әскери шеру дос сүйініп, дұшпан күйінетіндей әскерді ішкі сыртқы жұртқа көрсету барлық жағдайға дайын екенімізді дәлелдеу мақсатында өткізілді. 101-ші мектептің ұжымы дарынды балаларға талантты ұстаздар атты республикалық олимпиададан 2-ші орынды еленді. Онда 5 оқушы қатысып, ұстаздарының көмегімен барлық сынақтан жоғары нәтиже көрсеткен. Олимпиадада мектеп ұстаздарының педагогтық шеберлігі мен оқушылардың ұжымдық жұмыстарының қабілеттілігін шыңдау мақсаты көзделген. Байқау Көкшетау облысы Шучья қаласындағы Балдаурен балалар лагерінде өткізілген. Оқу инемен құдық қазғандай төзімділік пен есепсіз еңбекті талап етеді. Қаламыздағы 101-ші мектептің ұстаздары мен оқушылары да терең білім мен тынымсыз ізденістің нәтижесінде әр аймақтың ең үздік мектептерінің ішінен 2-ші орынды иеленіп қайтты. Сол бізге енді міне диплом беріп отыр. Сол біздің команда ұнады деп айтады. Сол Қарағанды өзін-өзі өте жақсы көрсетті деп 14 команда қатысты. Республикалық олимпиада, сондықтан сол 14 команданың ішінде 2-ші орынға ие болғанына біз өте қуаныштымыз. Қарағандыдан тек 101-ші мектеп қана қатысып, элита командасы болып топ құраған. Жалпы олимпиадада 6 сынақ үлгісі беріліп, команданың таныстыру картасы, болашақ мектептің үлгісі, Экспо 2017, капитандар сайысы сияқты байқаулар бойынша ұйымдастырылған. Соның ішінде қазыларға ұнағаны мектеп ұжымы дайындаған Экспо 2017 үлгісі. Себебі команда B17 атауымен экологиялық таза жанармай жобасын ұсынған. Біз Экспо қозғалысын баяндадық, конкурстардың ішінде сосын визитный карточка бәріне ұнады, жюрилердің ішінде бәріне ұнағаны Экспо. Бұл байқауда Астана Алматы қалаларының мектептері 1-ші орынға көтерілсе, 2-ші орынды 101-ші мектеп пен Балқаш қалалық мектебі қанжығасына байлаған. Дарынды жастардың талантын ұштап, қабілетін ашу, ұстаздардың маңдай терінің жемісі екендігін осы сайыстың нәтижесі көрсеткендей. Жаңабек Нарв, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, 1-ші Қараған телеарнасы. Түркия мемлекетінде болған халықаралық әншілер байқауынан жерлесіміз жүлделі оралды. Бас жүлдені қанжығасына байлаған Қазыбек Ташанов қазақ әнін түркі жұртшылығына паш етті. Жеңімпазды ұшақтан күтіп алуға барған тілшіміз Мақсат Бейсенаевтың материалынан толығырақ. Қазыбек Ташанов облыстық жергілікті байқау жеңімпаздары ұлтының шешен екеніне қарамастан қазақ әндерін жаңғыртып жүрген жастардың бірі. 18 мемлекеттен 38 талапкер қатысқан сайыста жеңіс тұғырынан көрінді. Тіпті Анталия қаласындағы жарыста қазылық еткен кипрлық қаздан келесі жылы болатын халықаралық әншілер мүшайрасына шақыртуды алыпты. Бірінші турда мен орындаған әнім Туған ел. Туған елді одан кейін бірінші турдан кейін екінші турға өткенеген Шамшы Қалдаяқтың әні Ары жағасында. Оны Ары жағасында айтып болғаннан кейін маған Кипрдан келген Кипрдан келген маған кісі ендік жылға сентябрьге мені конкурсқа шақырып отыр Кипрға. Кешегі өткен Біржан Сал ақан серілердің арқасында рухани қазынамыз молайып, рухани байлығымыз артып отыр. Ұрпақтар сабақтастығының салдарынан болар, қазақ өнері өшпей, керісінше нағыз дарын иелерінің арқасында өз жолын тауып келе жатқан сыңайы бар. Ел үмітін ақтаған Қазыбекке аудан әкімінің орынбасары Ерлан Құсайынов өз ризашылығын білдірді. Қазақстанның атынан сынға түсіп, сол сыннан сүрінбей өтіп, елге жеңіспен оралып отыр. Бұл тек біздің Бұқар Жырау ауданының ғана қуанышы емес, бұл бүкіл қараған жұртшылығының, бүкіл еліміздің мерейлі жеңісі деп есептеймін. Сондықтан зор ризашылығымызды білдіреміз. Ел іші өнер кеніші дейді дана халқымыз. Әрине қазақтың дәстүрлі жеңісі мұнымен шектелмесі анық. Орыстың тамаша ғалымы Патанинің маған бүкіл қазақ даласы ән салып тұрғандай көрінеді деген сөзі қазақ тұрмысының осындай даралығынан туған тұжырым болса керек. Қазақ өнері өшпей керісінше нағыз дарын иелерінің арқасында өз жолын тауып келе жатқан сыңайы бар.
Мақсат Бисенаев, Айдын Жақан, Ернұр Жомарт, бірінші қараған телеарнасы. Көкпекті ауылының тұрғындары белең алған тасқын зардабын тексеруші өкілдерге наразы. Айтуларынша құлаған үйді есепке алмаған арнайы комиссия жаңадан баспана салудан бас тартып отыр. Қабырғасы сөгіліп, іргетасы опырылған үйге тек қана күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілмек. Су тасқынның алғашқы соққысы өзенге жақын маңда орналасқан Акеновтар отбасының үйіне бірінші болып тиген. Тасқын жылдамдығының қатты болғаны соншалық, тіпті 20 жылдық баспананың қабырғасын қиратып, шаңырағын шайқалтқан. Алайда бұған қарамаған құзырлы мекеме өкілдері қопарылған үйде өмір сүру қауіпсіз деп отыр. Үйдің тұрына тұратын үйімізде жоқ. Қазір біреміне тұрып атырмыз біреу үйде. Қалай қатқан ремонт жасауға болады, түсінбеймін. Су апатының жазым болған бесеудің екеуі бірдей Сара Акенованың туғандары. Әкесі мен апасының өлімінен қабырғасы қайсқана елдің баспанасы да көңілді көншітпей отыр. Екпіні қатты су айналдырған бір сағаттың ішінде Акеновтар отбасының үйін басып қалған. Бұл үйге капитальный ремонт жасап береміз дейді. Нан бар бастановен дейді, терезен барын нетеміз, оның бар сметада бар, барын істейміз дейді. А қалай істейді, мен түсінбеймін, андай үйде. Бәрі мені құлап атыр. Баспанасынан айырылғандардың сөзінше тексеріске келген Казмир институты алғашында үйді жарамсыз деп таныған. Бірақ арадан 4 күн өтпей қираған нысан күрделі жөндеу жұмыстарын қажет ететін болып шығыпты. Например, на үйдің несін бәрі жарылып кеткен, уже бір фундаментін бара, бұл уже үй нетпейді, бар болмайды. Мәселенің аққарасын сұрамақ болған тілшілерге жергілікті билік өкілдерінің қайтарған жауабы қысқа болды. Апаттан зардап шеккен үйлердің жағдайын зерттеу біздің құзырымызда емес, дейді атқамінерлер. Үйлердің бұзылуы, не бұзылмауы, не күрделі жөндеуден өту мәселесіне біздің құзырымызда емес. Оны Казмир институты анықтайды. Және анықтады. Бізге 50 үйдің тізімін берді. Солар бойынша жұмыс атқарылып жатыр. Әзірге Акеновтар отбасының үйі жарамсыз деп танылама жоқ па белгісіз. Тексеріс жұмыстарын мойын алған Казмир институтының өкілдері болса, түсініктеме беруге асықпайды. Мейрамгүл Салқынбаева, Айдын Жақан, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Әлем қарағандылықтар көзімен. Дәл осындай атаумен шаһарымыздың 80 жылдық және жеңіс күніне орайластырылған сурет көрмесі өтті. Көрменің ерекшелігі сол қылқалам шеберлері емес, өмірдің қызықты сәттерін фотоаппарат арқылы бейнелеуші жандарға арналған. Толығырақ Гүлназия Мейірханқызының материалында. Шығармашылық көрменің ұйымдастырушысы Қарлығаш туристік компаниясы. 22 жылдық тарихы бар кәсіпорын аталмыш сайысты биыл 9-шы рет өткізіп отыр. Тұрақты клиенттеріне арнаған Қарлығаш ұжымы олардың демалыс кезіндегі қызықты сәттерін бейнелеуші суреттерін бағалайды екен. Әділқазылар романтикалық, отбасылық, мен әлемді танимын секілді 17 номинациялық көріністі таңдайтын көрінеді. Ал оған берер сыйы да ауыз толтырарлық. Путевки в Анталию, путевки в Венгрию, аудиовизия, всякая аппаратура, холодильники, телевизоры и так дальше. Сурет әлеміне саяхат жаса бір серпілгендердің қатарында облыстық Нұротан партиясының филиалы да болды. Белсенді атсалысқан одақ туристік компаниямен бірлесіп барлық отандастарды демалуға, өзіне көңіл бөлуге шақырды. Поддерживаем это развитие туристического кластера вообще у нас в Республике Казахстан, в том числе в Карагандинской области. Тәуелсіздігіміздің қиын-қыстау кезеңін басынан кешірген компанияның осынау 22 жылында қалыптастырған достары да жетерлік. Аталмыш іс-шарада дәл осы адал жолдастарының арқасында өткізіліп отырғанын ұйымдастырушылар жасырмады. Да, то есть руководством новым принято решение поддержки различных, различных конкурсов, различных слоев населения. Мы активно на 9 мая активно поддержали. Әлем қарағандылықтар көзімен атты сайысқа банктерден бөлек жарнамалық агенттіктер, люкс телеком фирмасы, эго-тур туристік компаниялары қатысты. Іс-шараны бұралаң билеген бишілер ашса, әдеміліктің нысанына айналған нәзік жандылар одан кейін сән әлеміне жылжыды. Ешкімді құралақан қалдырмаған бағалаушылар қатаң әрі әділ сынады. Здесь есть среди жюри есть профессионалы, есть любители. Я любитель. Я оцениваю, как мне нравится, не нравится. Ну, естественно, потасовки никакой нет. Ну, как не понравилась фотография, соответственно, я за нее голосую.
Ал жүздері балбул жанған қатысушылардың көздерінен қуаныш отын көрдік. Дәл осы қарлығаштың арқасында әлемнің 8 елінде демалыста болған Галина Янсен түпкірдің қызықты сәтін баяндай бастады. Сайысқа 6 рет қатысып отырған Галина тұрмыстық техниканы да екі ғашыққа арналған романтикалық асты да жеңіп алған көрінеді. Ал бүгін болса Венгрияға жолдама алып отыр. Осыған қарамай оның басты мақсаты жарысқа ерінбей қатысу екен. Нет, главное участие. Приз это приятно, конечно. Никто не скажет, что неприятно его. Приятно, что твою работу отмечают. Но вообще, конечно, вот само участие, сама вот даже вот эта вот обстановка, что вот мы пришли, посмотрели. Вот я этот раз, между прочим, отмечаю, что фотографии стали гораздо интереснее уже. Жыл санап демалыста жүрген азаматтар естелік үшін емес, конкурстың жеңімпазы болуға ұмтылуда. Былтыр ғана Турцияға жолдама алған Людмиланың естен кетпес сәттерге толы фотоаппаратындағы суреттер осыған куә. Да, в прошлом году я участвовала в конкурсе. Классно было. И самый последний билет выигрышный попался мне. На двух человек. Мы уехали с моей подругой в Анталию. Было очень классно. Сыйлықтардан бөлек, әлемнің түкпір-түкпіріндегі демалыста болған қазақстандықтардың суретін көріп, еліміздің әл-ауқатының жақсарғанын байқаймыз. Мұнара, ағынды сарқырама, көл жағасындағы кәуап, бәрі-бәрі қиял ғажабына жетеледі. Енді тек қарлығаш туристік компаниясы тұрақты клиенттерін келесі жылы несімен қуантатын күту ғана қалды. Гүлназия Мирханқызы, Олжас Қаппасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бірінші Қарағанды телеарнасының тілшілері бүгінге дайындаған жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше ағайын.